Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің өзекті мәселелерімен танысып болыңыздар. Облысымызда мал ұрлығы өршіп тұр. Жыл басынан бері ішкі істер департаментіне мал ұрлығы бойынша қанша факт тіркелді? Неге күдіктілер құрықталмай? Полицейлерге халық неге қапалы? Облыс әкімі уақытша қызмет орнын комбайн көлігінің орындығына ауыстырды. Егін жинайтын алып техниканы тізгіндеген аймақ басшысы Асакаров ауданындағы шаруа қожалықтарында болып, ондағы жұмыстың жүргізілу барысымен танысты. Кеншілер қаласындағы мүгедектер мәселесі әлі де шешімін таппай келе жатыр. Екінші топтың мүгедегі тұратын пәтер есігінің алдын көршілер жауып тастаса, енді біреулер табанақы маңдай термен тапқан жалақысын ала алмай жүр. Аймағымызда мал ұрлығы азаймай тұр. Халық барымташыларды тәртіпке шақыратын құқық қорғау қызметкерлеріне өкпелі, өйткені бір қорадан біртінде 10 шақты малды қолды ететіндер ұсталғанымен еш жазаланбайды дейді жұрт. Енді олар әрі қарадан бөлек шаруа қожалықтарының ұсақ малдарына да көзі түсіп жүр екен. Алдағы халықпен тілшіміз кездесіп қайтты. Екі бас сиырын 10 жылда 15-ке жеткізген Мадихар Агтулкин бір күнде бәрінен айырылған. Жаз айында ұсақ қойлары да барымташыларға қолды болған. Тамыздың 18-і күні 15 бас осы қорадан алып кетті осы жерден. 8 бас, 7 бас аналық сиыр, олар мына жерде байлаулы тұратынды. А басқа бойдақтың бәрі бөлек клеткада тұратын, ананың ішінде бар. Бұрындары жайылымда жүрген малдар үсті-үсті жоғалса, енді халық ұрылар қораға түсетін болған дейді. Тамыздан бері 100-ге тарта ірі қара, 50-дей ұсақ мал тікелей құлыптаулы тұрған қорадан ұрланған. Бұл екі ауылдың ғана есебі. Полицейлер күдіктілерді құрықтағанымен дәлел таппай босатады деп қапаланады халық. У нас не работает здесь участковый, только по вызову. Вызываешь, они приезжают через несколько часов. Если даже вот драки там что-нибудь случается, если кража. Ал облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері жыл басынан бері мал ұрлығы бойынша 216 дерек тіркелді деп отыр. Аталмыш жағдай Бұқар, Жау, Шет, Жаңарқа, Абай, Ұлытау аудандарында көптен кездеседі. Халық күзетті күшейтпей, ұрлық азаймайды дегенді алға тартады. Мал иелері өздерінің төрттілігіне немқұрайлы қарайды. Сондықтан да бүгінгі таңда мал ұрлығы көп тіркеліп жатыр. Немқұрайлы қараудың бірден бір себебі ол малдың бағылмауы. Мал өз бетімен жайылымда жүреді. Оның қай кезде, қай уақытта жоғалғанын белгісіз болады да, полиция қызметкерлеріне оны ашу қиындыққа туғызып жатыр. Төрттілігінен айрылған халық өз малдарын көрші ауылдардың қораларынан тапқан. Олар біз арзанға сатып алдық деп түсіндірген. Сондықтан жұрт құқық қорғау қызметкерлерінен ұрыларды іздестіру жұмыстарын күшейтуін сұрайды. Гүлназия Мирханқызы, Ислам Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі уақытша қызмет орнын комбайн көлігінің орындығына ауыстырды. Егін жинайтын алып техниканы тізгіндеген аймақ басшысы Асакаров ауданындағы шаруа қожалықтарында болып, ондағы жұмыстың жүргізілу барысымен танысты. Айта кету керек, бүгінгі күні облыс бойынша егістік алқаптарындағы астықтың 80% жиналған. Ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруде облысымыздағы алдын орында алатын аудандағы іссапар барысында Нұрмұхамет Қанапиялы егістік жерлеріне барды. Ондағы егілген дәнді дақылдардың ору жұмыстарымен танысып, олардың қаншалықты өнім беретінін саралап көрді. Аудандағы егіншілік шаруашылық саласының дамуына жауапты мамандар облыс басшысына өңірдегі егістіктерді жинау мониторингісімен таныстырды. На этот период овощи немножко реализовывали, лен и пшеницу. Мы сейчас ежедневно мониторим. Мұнда бидай астығынан бөлек картоп пен көкөністерді жинау жұмыстары жүргізіліп келеді. Бүгінгі күні көлемі 8,5 мың гектар болатын. Картоп алқабының 63% игерілсе, көкөніс алқабының 55%, яғни 17 мың тоннасы жиналған. Нұрмұхамет Әбдібеков сапар барысында бидай оратын комбайнға отырып, алқаптың ору жұмыстарын өзі пысықтап көрді. Ауданда жиналмаған егістіктің 50 мың гектар жері қалған. Облыс әкімі бұл жұмыстарды 5-7 күн ішінде аяқтау керектігін тапсырды. Күзге тиісті дайындалық жасалып жатыр. Қысқа мына бәрі көкөніс болса, картоп болса, мына бидайды алсақ, бәрі өзіміздің мына сұранысымызды біз толайымен қамтитын болып жатырмыз. Сондықтан ол жағынан ешқандай алаңдайтын мәселе жоқ.
Жинау жұмыстарына шамамен 2000-нан астам техника жұмылдырылған. Оның 58-і биылғы жылы жаңадан сатылып алынды. Аймақ басшысы биыл астықтың мол екендігін айтты. Оның өнімділігі жалпы көрсеткіш бойынша жылдық орта мөлшерде болады. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жылу маусымы 1 қазаннан басталады. Әдеттегідей алдымен жылу балалар бақшасына, мектептерге және басқа да әлеуметтік маңызы бар нысандарға берілмек. Облыстық әкімшілікте өткен жиында тұрғын үйлердің қысқа дайындық мәселелері қарастырылып, талқыға салынды. Толығырақ тілші тарқатады. Қаламызда қазан айынан бастап кезең-кезеңімен жылу беріледі. Ауа райының бірден суытуына байланысты жылыту маусымы биыл ерте басталмақ. Облыс әкімінің алдында есеп берген шенеуніктердің айтуынша, барлық әлеуметтік нысандар мен тұрғын үйлер дайындық актілерін толықтай тапсырған. Алайда Ақтоғай ауданына қарасты кейбір елді мекендерде жылу маусымына қатысты шешілмеген мәселелер әлі де бар көрінеді. Вызывает опасение подготовка. Ақтоғай ауданына қарасты Сарышаған елді мекені жылу маусымына толықтай дайын емес. Себебі ондағы жылу қазандықтарында бар болған 2 күн ғана жететін көмір бар. Басты мәселе көмір шығарушы өндіріске аталмыш кәсіпорын былтырғы жылдан бері берілмей келе жатқан қарыз мәселесінен туындап отыр. Аймақ басшысы аудан әкімдерінің барлығын алдағы қысқы жылыту кезеңіне сақадай сай болуларын қадап айтты. Ал шешімін таппаған елді мекендердегі кейбір мәселелер бойынша көмек көрсетіп, қол ұшын созатын боламыз деді. Вести ежедневный контроль за температурой. Ведомство аралық нысандардағы бөлме температураларын күнделікті қадағалап отыру керек. Және де жылыту отының қорын тиімді түрде пайдаланудағы күнделікті бақылау жүргізіп отыру қажет. Ал әлеуметтік маңызы бар нысандарға жылу беру жұмыстарын алдағы айдың 10-шы жұлдызына дейін аяқтауды тапсырамын. Шенеуніктердің берген мәліметтері бойынша 1 қазаннан бастап 12 қазанға дейін аймақтағы барлық нысандарға жылу толықтай беріледі. Бүгінгі күнде барлық жөндеу жұмыстары да аяқталуға жақын. Ал көмір мен мазут қоры жеткілікті дейді мамандар. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Аймағымыздың кәсіпорындарында тағы 70-тен астам жұмыс орны ашылмақ. Бұл үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында жүзеге асатын болады. Облыс басшысымен өткен кеңесте 2 бірдей жоба қаралды. Әуелгіде Силициум Қазақстан болып ашылып, кейін 4 жыл туралап қалған Тау-кен темір жауапкершілік серіктестігі былтыр ғана өз жұмысын қайта бастаған болатын. Аймақта үдемелі индустриалды инновация даму бағдарламасын жүзеге асыру және мемлекет тарапынан қолдау көрсету негізінде өнеркәсіптің тағы бір жобасы бүгін мақұлданды. Кремний зауыты 2 пешке жан кіргізу жұмыстарын қолға алуда. 665 миллион теңге тұратын жоба жылына 25 мың теңгелік кен өңдеуді көздеп отыр. Сонымен қатар 67 жаңа жұмыс орнын ашпақшы екен. Значит, основные потребители российская. Біздің тауар тұтынушылардың ең негізгісі ресейліктер, Германия, Нидерландия және АқШ. Зауыт заманауи техникалармен жабдықталған, қалдықсыз өнім дайындаймыз. Кеңесте тағы бір қаралған жобаның бірі Волынский жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ауыл шаруашылығы дақылдарын өңдейтін кәсіпорын прогрессивті технологиялар енгізуді және ылғалды үнемдеу үшін 267 миллион теңгені құрайтын бизнесті жоспар ұсынды. Выпускаемая продукция. Осы арқылы біз жылына 2592 мегаватт электр қуатын 9000 тонна синтезді құнарлатуға қауқарлы болады деген. 11 тұрақты жұмыс орны ашылады. Бұл жұмыстарға біз 2017 жылы шықпақпыз. Облыс басшысы Нұрмұхамед Әбдібеков жеңіл өнеркәсіптің шығын көлемін азайтатын аспектілерге көбірек көңіл бөлуді ескертті. Себебі үнемделген әрбір тиын отандық өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттырмақ. Барлық ауыл қала әкімдері құптаған жобаларға келісім шартқа отырып субсидияны қарастыруды тапсырамын. Шаралардың барлығы еңбек өнімділігін арттыруға бағытталған, өнімнің бәсекеге қабілетті болуын қадағалаңыздар. Сонымен қатар субсидия мерзімін ұзарту мақсатында бірнеше жобалар талқыланып, жол картасы 20-20 бағдарламасы аясында қолдау тапты. Мақұлданған жобалар 2017 жылдан бастап іске қосылады деп жоспарланып отыр. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1 Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Вакцинация против
инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду-не буду не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Кеншілер қаласындағы мүгедектер мәселесі әлі де шешімін таппай келе жатыр. Бізден қоғам теріс айналған дейді мүмкіндігі шектеулі жандар. Екінші топтың мүгедегі тұратын пәтер есігінің алдын көршілері жауып тастаса, енді біреулер табан ақы маңдай термен тапқан жалақысын алмай жүр. 65 жастағы Светлана Тян өз пәтерінің үй қамағында отыр. Оның оң жақ денесі толықтай жансыз, сол себепті үйінің ішінде жүріп тұруының өзі мұң. Ірі сауда орындарында тауар салуға арналған сүйретпе арбаны Светлана қозғалыс құралы ретінде пайдаланады. Ең қиын да күрделі қадамдарды тек осы арба арқылы ғана жүзеге асыра алады. Далаға шыға алмайтындықтан жалғыз басты жан тіпті таза ауа туралы ойламайды да. Дегенмен де уақытын құр жіберіп қарап отырмай, тоқыма өнерімен айналысады. Не толком изгибается. Поэтому довольно тяжело. Даже самое маленькое дело. Это для меня такая проблема. Әйелдің айтуы бойынша соңғы бірнеше жылдарда оның көршілері сыртқы есігінің алдын жауып тастапты. Әжейге келіп тұратын әлеуметтік қызметкерлер, дәрігерлер және басқа да таныстары оның пәтеріне кіре алмай кететін жағдайлар да болған көрінеді. Көршілері оны үйінен шықпайтындықтан кішкентай алаңды өздері меншіктеп алған. Сөйтіп Светлананың пәтеріне кірер жолды бекітіп тастаған. Ал келген қонақтарға есік ашу екінші топтың мүгедегі үшін үлкен еңбек және әжептәуір қиындық туындырады. Мен бірнеше рет дәлізге кіріп шығып жүре алмаймын. Маған ол өте қиын. Мен тек күндіз есігімнің алдын жаппауын сұраймын. Түнде жаба берсін. Бәрінен бұрын жаныма айтқандарыма күле қарайтындары мені мазақ қылатындығы батады. Редакциямызға қоңырау шалған тағы бір кейіпкеріміз Галина Панчук. Екі қызы бірдей мүгедек зейнеткер, барлық ауыртпашылықты жалғыз өзі көтеріп келе жатыр. Ал қоғам болса, оның жарымжан балаларына теріс түсіністікпен қарауда. Мы дочерей никогда не бросали, хотя нам предлагали в интернат. Муж сказал, никаких, мы сами будем. Сколько будет сил, столько будем помогать и дочерям, и внукам. Жақында Галинаның қызы Людмилаға жұмыс берушілері жалақы төлемей қойыпты. Қызы үшін болысып қорғаған зейнеткерді дүкен басшысы балағаттап тіпті қол жұмсаған көрінеді. Қазір болған жайт бойынша зардап шегушілер құқық қорғау орындарына шағым түсірген. Этого человека менің бар қалауым ол адамның заңды түрде жазалануы. Мен одан еш нәрсе де сұраған жоқпын. Тек сөйлесуге ғана барғанмын. Ал ол анасымен жасты адамға қол көтерді. Мүмкіндігі шектеулі жандардың айта берсе мәселелері таусылмайды. Тек тыңдар құлақ жоқ. Сондықтан да олардың көбісі өз мәселелері туралы шешіліп айтпайды да. Біреулері қорықса, енді біреулері осындай дертпен күресіп өмір сүріп жатқандарына ұялады. Ал заң тұрғысына келгенде өз құқықтарын біле бермейді дейді заңгерлер. В нашем обществе, к сожалению, біздің қоғамда өкінішке орай мүмкіндігі шектеулі жандар үшін олардың заңды құқықтары мен көзқарастарын қорғау мақсатында ешқандай да жеңілдіктер қарастырылмаған. Өзгелердің заңды құқықтары қалай қорғалса, оларға да сондай құқықтар берілген. Мүгедектер мәселесі бүгін ғана пайда болған жоқ, ол бұрыннан өзекті болатын. Тек қоғамның, дені сау адамдардың оларға деген көзқарасы басқа. Емін еркін жүруге тіпті мекемелерге кіріп шығуына жағдай жасалмаған дейді заңгер мамандар. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кәсіпкерлікке бет бұрып байыпты қадам жасауға ұмтылған қарағандылық жастар стартап жобасына қатыса алады. Олар бүгін тың идеяларын ортаға салып тәжірибелі мамандардан ақыл кеңес алды.
Қасым Жомарт Құнанбаев 12-ші сынып оқушысы. Ол заманауи техникаларға қанық түлек. Шетелдің дамыған жобаларымен танысқан жігіт оны елімізде іске асыруға бекінген. Тың идеясы үйден шықпай-ақ кез келген дүкенге тапсырыс беріп, тұтынушысы тауарға қол жеткізе алады. Бұл жобасына ол 3 ай уақыт бөліпті. Яғни ол ашқан компания ортада делдал болады деген сөз. Осы идеяны өте тиімді, себебі бұл идея Америка жерінде, басқа да әлем мемлекеттерінде үлкен қолданысқа ие. Мен де осы бір жақсы бір қызметті, тауарды Қазақстанға келгім келеді. Бизнес жоспарларын құшақтаған мұнда оқушы саны көп. Олардың барлығының мақсаты болашақта кәсіпкер атану. Нық әрі байыпты қадам жасау үшін тәжірибелі мамандардың кеңесін алуға келген. Бизнес жобаларын іске асыруға кәсіпкерлер барынша дәріптеу жұмыстарында күшейтіпті. Біздер жас кәсіпкерлерге, жас осындағы жас балдарға өз тәжірибемізді, кәсіпкерлердің тәжірибесін беруге бердік, келдік. Соны айтамыз оларға. Және де осы іс-шара бойынша жаңағыдай жас кәсіпкерліктің өзі қазір бізде мемлекетті қолдап отыр, дамысын деп. Бірақ та бұның ішінде нелер бар жаңағыдай, бастауы оңай, жүргізуі қиын дегенде біз соны айтамыз. Перспективті кәсіпкерлік идеяларды сұрыптап ортаға салуға атсалысқан жергілікті әкімдік мамандары мемлекеттік қолдаудың жан-жақты екенін жастардың көбі білмейді деп отыр. Целями данного мероприятия у нас является... Студенттер бизнеске талпынады, бірақ мемлекеттің қолдауын біле бермейді, сондықтан да кеңестер қажет. Осындай конкурстар әрине жастарды шынықтырады. Бизнес жобалардың байқауына аймағымыздан 18 жас өрен қатысқан жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табысталып, кәсіпкерлер тағы да тың дүниелер күтетінін жеткізді. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық Нұр Отан партиясы филиалы жанындағы Мирас қоғамдық кеңесі жиын барысында түрлі мәселелер талқылады. Атап айтқанда, Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойына орай атқарылған және атқарылатын шаралар. Оған қоса облыстағы ақпарат құралдарының жай-күйі қарастырылды. Жиында облыстық мәслихаттың хатшысы Нұрлан Дулатбеков жүргізді. Сала басшыларының айтуынша, өңірімізде 2700-ден аса ескерткіш тіркеліп, 13 тарихи жәдігерге реставрация жасалған. Мұражайда Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойына орай көрме өткізілді. Кітапханалар мен оқу орындарында танымдық шаралар өткізілсе, ақпарат құралдарында тиісті материалдар жарияланды. Театрда спектакльдер қойылды. Мерейтой Ұлытауда ауқымды түрде мерекеленіп, өңірлердегі тарихи мәдени орындарға экспедиция ұйымдастырылды. Енді Тараздағы республикалық шараға дайындық жүргізілуде. Ұлттық құндылықтарымызды ұлықтау келесі жылдарда жалғаспақ. Тарихи мәдени туынды қайталанбас мұраға қатысты шаралар кезек беру үшін мемлекеттік деңгейін сапалы ұстап тексеру қатар бақылауға алу, азаматтар ескерткіштерге қамқорлық ынталандыру, археология жұмысында бейберекет қаза бермей тасқа сол тарихи орындарды сақтау жағын ойласу. Ал қазақ тілді бақтың мәселесі күн санап көбейіп келеді. Ел ішіндегі барлық ақпарат құралдары мемлекеттік саясатты насихаттайтындықтан қаржы мемлекеттік болсын, жекеменшік ақпарат құралдары болсын, бірдей бөліну қажет. Қарағандыда қазақ тілді бақтың жағдайы сала басшыларының салғырттығынан жетім баланың күйін кешіп отыр. Облыс әкімінің жанынан құрылған үйлестіру кеңесі деген бар, бақ жұмыстарын, құралға ақпарат құралдары жұмыстарын үйлестіру кеңесі. Бұл кеңес әлі толық мәнде жұмыс істеп отырған жоқ. Бұл кеңес немен айналысу керек? Бұл кеңес жаңағы облыс аумағында қызмет етіп тұрған бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарының тыныс тіршілігі, өзекті проблемасы, жетістіктер бәрі есепке алынып, сарапталып, сараланып, содан қорытынды шығарып, келесі жұмыс бағытын келесі кезеңдегі сол арқылы айқындап анықтап отыруымыз керек. Бүгінде облыста орыс тілді ақпарат құралдарының оқырманында санында көп. Алайда олар ұлттық идеологияға келгенде жағашпай қалады. Орыс тілді бақтың таралымы көп болғандықтан жарнама да ресми тілде беріледі. Сондықтан мемлекеттен бөлінетін қаражатты қазақ тілді ақпарат құралдарына беру қажет. Ұлтымыздың рухын көтеру үшін мемлекеттік тілдегі басылымдар мен электронды құралдарға басымдық беру қажет, дейді кеңес мүшелері. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ұлы дала елі республикалық экспедиция тарихи мәдени орындарды аралап келді. Экспедиция мүшелері облыстық мұражайда сапар барысындағы өздерінің көрген білгендерін көпшілікпен бөлісті. Саяхатшылар еліміздің төрт бағытына бөлініп, кең даланы шарлап шықты. Аталмыш топ сапарын 11 қыркүйекте Астанада бастаса, барлығы қазан айындағы Таразда өтетін мерекеде кездеспек.
Экспедиция 4 бағытта батыс, шығыс, оңтүстік және солтүстік пен орталық өлкелерінде жұмыс істеді. Олар сонау ғасырлардан бері келе жатқан тарихи ескерткіштер мен мәдени орындарға барып, рухани мұраларымыздың жағдайымен танысты. Солтүстік пен орталық өңірді аралаған саяхатшылар Ақмола, Қостанай, Петропавл, Қарағанды аймақтарында болды. Бізде әлі де тарихи мұраларымыз далада ескерусіз жатыр. Енді осы сапардың қорытындысы шығарылып, үкіметке жөнелтіледі, дейді Әміржан Әлпейісов. Әрбір өңірдегі ерекше тарихи орындар бар, тарихи ескерткіштер бар, мәдени құндылықтар бар, соларды зерттеп, зерделеуге елдің назарын аударту, ғалымдардың назарын аударту, үкіметтің назарын аударту. Экспедиция мүшелерінің айтуынша, жергілікті жердің тарихын жергілікті өлкетанушылар мен зерделі қариялар жақсы біледі. Бүгінде ондай құймақұлақ қариялардың қатары азайып барады. Сол себепті айдалада қараусыз қалған рухани құндылықтарымызды бүгін қамқорлыққа алмаса ертең кеш болуы мүмкін. Кезінде әлемді уысында ұстаған Сақ, Ғұн, Алтын Орда, Тұран мемлекеттерінің бірден бір мұрагері қазақ елі. Өңірлердегі сақталған тарихи жәдігерлер сан ғасырлық шежірелердің куәсіне айналған. 300 миллионнан аса түркі халқының алып жатқан жерін қарайтын болсаңыз, бұл ұланмайыр жер, анау солтүстіктен бастап қанша байлық, қанша ерекшелік. Осының барлығына негізі ортағы кіндігі ел отбасы бұл Қазақстан болып отыр. Мамандардың пікірінше, қаншама ғасыр бойы сақталып келе жатқан асыл мұрамыздан аз ғана уақытта айырылып қалсақ, оны тарих кешірмейді. Келешекте рухани құндылықтар жинақтауға кешенді жұмыстар жүргізу қажет. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық Гогол кітапханасында дәстүрлі Абай оқулары болып өтті. Байқау барысында үміткерлер орыс-қазақ тілдерінде ой толғау жазды. Эссе ақынның қара сөздеріне арналған аталмыш шара Хәкім Абайдың 170 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Гогол кітапханасында өткен «Сәулең болса кеудеңде» атты байқауға 18 үміткер қатысты. Қарағанды гуманитарлық колледжінің студенті Арман Жазыбай Абай оқуларына мектеп жасынан бері қатысып келеді. Арман байқауға ұсынған шығармасында Абайдың қара сөздерінде келтірілген ел билеу ісі мен әлеуметтік тақырыптарды қозғаған. Қазақтың оның ішіндегі оңалмаған жалпы сол кездегі де қазіргі кезде де көрініс табатын осы жер мәселесі, я болмаса бай мен кедей, я болмаса жаңағыдай ел билеусіндегі кетіп жатқан қателіктер туралы. Жалпы ел билеусінде саясат, Абайдың сол кездегі саясат екі жақты қарастыра отырып сондай бір. Абай оқулары тәуелсіздік алғаннан бері жылда ұйымдастырылуда. Үміткерлер данышпанның философияға толы қара сөздерінен өздерінің түсінгені бойынша ой толғады. Сайыстың шартына орай 1,5-2 парақ бет эссе жазуға тұсаукесерге 4 минут берілген. Конкурсы жюри. Байқауда қазылар алқасы барлық сайыскерлердің шығармаларын бағалап, ең үздігін анықтайды. Үздік шығарма облыстық орталық Қазақстан газетінде жарияланады. Барлық қатысушылар алғыс хатпен марапатталады. Бас жүлдені көп салалы гуманитарлық колледжінің студенті Жандос Әбжан иеленді. Жеңімпаздарға ақынның кітабы естелік сыйлық ретінде таратылды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 29-шы қыркүйек дүниежүзілік жүрек күні. Осыған орай қаламыздағы Гиппократ медициналық орталығы ашық есік күнін өткізді. Шара аясында қарағандылықтар тегін тексерістен өтіп, кеңес алу мүмкіндігіне ие болды. Ашық есік күні қарсаңында тегін қаралып, дәрігерлерден кеңес алуға келгендердің бірі Надежда Брайцева. Өз денсаулығында оның ішінде жүректе кінәрат барын айтқан қарағандылық тұрғын мұндай шаралар жиі өткізілсе деп тілек білдірді. Бұл өте жақсы әрі тиімді бастама, себебі кез келген адам келіп, өз денсаулығын тегін тексерте алады. Жиі өткізілетін болса, мұндай шаралардан қалмауға тырысамын. Жүрек күніне арналған ашық есік күні бүгін кардиологиялық бағытта өрбіді. Яғни жүрек саласы мамандары келушілердің артериялық қысымын тексере отырып, оны қалпына келтіру үшін кеңестер айтты. Проблемы с сердцем очень актуальны. Адамдардың арасында жүрек аурулары кеңінен белең алып отыр. Оның алдын алу үшін қан қысымына, қандағы қан мен холестерин көлеміне ерекше мән беру керек. Егер де сол жақ кеудеңіз ауырса, онда міндетті түрде дәрігерге қаралу қажет. Жұртшылықтың ризалығына бөлем жүрген медициналық мекеме аталмыш игісті тұрғындар назарына ұсынып отыр. Бүгінгі күннен бастау алған шара келер жылға дейін жалғасын табады, дейді басшылық өкілдері. Это антикризисный проект для населения. Бұл біздің жергілікті және облыс тұрғындарына арналған жоба. Әр айдың бір күнін ашық есік күні қылып бекітеміз. Сол күні тұрғындар келіп, біздің орталықтың мамандарына тегін дәрігерлік кеңестер ала алады. Толық ақпаратты біздің сайттан алуға болады. Ұйымдастырушылардың сөзінше, мұндай жұмыстар орталықта жиі өткізілетін көрінеді. Ал тұрғындар игілігі үшін қызмет атқаратын Гиппократ мұнымен тоқтамақ емес. Клиника тегін кеңес береді.
ал толық тексерістен өтем дегендерге басшылық 20% жеңілдік ұсынбақ. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қапасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті аймағымызда күн күрт суытатынын ескертеді. Қазгидромет синоптиктерінің мәліметі бойынша бүгін түнде облыс аумағының кей жерлерінде тұман түседі. Ауа температурасы түнде 2-7 градусқа дейін төмендейді, аяз болады. Мамандар төтенше жағдайдың орын алмауы үшін тұрғындарды барынша абай болуға шақырады. Алдағы күндері ауа райы күрт бұзылып, күн суытады, жаңбыр жауады деп күтілуде. Аймақтың батысы мен солтүстігінде секундына 17-22 метр жылдамдықпен жел соғады. Күндіз ауа температурасы +8 градусты көрсетеді, ал түнде үскірік аяз болады. Қаламыздағы оңтүстік шығыс Михайловка аудандары мен Федоровка елді мекендері тұрғындарының назарына республика және Приканальная көше қиылыстарындағы су таратқыш магистраль бөлігінің пайдалануының берілуіне байланысты ауыз су беру уақытша тоқтатылады. Сондықтан да Қарағанды су компаниясы тұрғындарға бір күндік ауыз су қорын жинап алуды ескертіп, туындаған қолайсыздықтар үшін алдын ала кешірім сұрайды. Бүгінгі күннің түйткілді мәселелері осындай. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.